бәріне сәлем. Қазір гитарда ойналатын әлемдегі ең әдемі мелодиялар, яғни Shape of My Heart әнін гитарда ойнап үйренеміз. Разборды бастамас бұрын менің гитарадан онлайн курсының басталуына 4 күндей уақыт қалғанына еске саламын. Егер де сен осы курс туралы естімесең, төмендегі сілтемені басып көре аласың. Және де мен алайын деп жүрген гитараның әңгімесі әлі де біткен жоқ. Қазір бізде осындай сумма жиналып тұр. Барлық қолдап жіберіп жатқан адамдарға рахмет. Ендеше гитараны қолға алып дайын отырсақ, разборымызды бастайық. Ең алдымен айтылатын нәрсе, каподастер болса, егер де сендер сіздер оригинал музыкасын ойнай аласыздар бұл әннің. Егер де каподастер болмаса, онда мен айтқан нәрсені мына жерде де себесіндер болады. Каподастерді оригинал ойнау үшін бірінші, екінші латқа қоямыз. Сосын мына жақта 4-ші саусағымызды 3-ші латқа, мына жерден бастап санаймыз. Егер каподастер болмаса, онда мына жерден санайсыз 1 2 3 деп. Каподастер 2-ші латта болған соң, мына 1 2 3 деп бізде уже 5-ші лат қоямыз. Бұл бізде 3-ші лат болып есептеледі. 3-ші латқа қойдық. Сосын келесі 1-ші саусағымызды 4-ші струнадағы 2-ші латқа қоямыз. Осылай. 1-ші струнада 3-ші лат, 4-ші струнада 2-ші лат. Енді келесі, мына жақта біздер бас бармақпен 4-ті, мына жақта былай ұстаймыз. 3-ші саусақпен 1-ті ұстаймыз. Иә, осылай. Ең бірінші бірге ойнаймыз. Сосын барып бастаймыз. Бірге, сосын 3 2 1 3 дейміз сосын. Асықпай көрсем, бірге 3 2 1 3 Одан кейін екінші саусақты бірінші струнадағы екінші латқа қоямыз. То есть біз жаңа былай тұрдық. Егінде ортаңғы саусақты екінші латқа қоямыз да бірінші струнаны дәл жаңағыдай ойнаймыз. Ешқандай өзгеріс жоқ мына жақта. Ал мына жақта екінші саусақ. Қайтадан басынан бастап. Келесі. Одан кейін үшінші саусақ пен бесінші латқа кетіп қаламыз да. Ой, 5-ші струнаға 3-ші латқа кетіп қаламыз да, бас бармақты 4-ші струнадан 5-ші струнаға көтеріп, дәл жаңағыдай ойнаймыз. То есть, тек қана бас бармақ қана өзгерді, 5-ші струнаға и ойнаймыз. Үшеуін бірге қосайық. Одан кейін 1-ші саусақты 5-ші струнадағы 2-ші латқа басып қаламыз да, мына жақта 2-ші саусақты 3-ші струнадағы 2-ші латқа басып қаламыз. 5-ші струна 2-ші лат, 3-ші струна 2-ші лат. Бұл жерде 5 пен 1-ді бірге ойнаймыз 1-ші. Сосын барып 4-ші, 3-ші струнаны ойнаймыз. Бұл бірге 5 пен 1, сосын 3-ші струна. Одан кейін 4-ші саусақ пен 2-ші струнадағы 4-ші латты ойнаймыз. Сосын бірге 5 пен 1. 3-ші струна, сосын басып қаламыз 2-ші струнада 3-ші лат, ойнаймыз. Барлығын бірге басайық. И осы жаңа 4 бөлікті басынан бастап 2 рет қайталаймыз. Жаңа 4 бөлікті 2 рет екеуін қосып ойнап шығайын, сосын жалғастырамыз. Келесіге барсақ болады. Келесіде біздер 3-ші саусақты 5-ші струнадағы 3-ші латқа алып келеміз. Одан кейін мына жерде 2-ші саусақты 3-ші струнадағы 2-ші латқа алып келеміз. Қоямыз. Одан кейін былай ойнаймыз. 5 3 1 деп ойнаймыз. То есть 5-ші 3-ші 1-ші струнаға ойнаймыз. 5 3 1. Одан кейін 4-ші саусақты мына 4-ші саусақта 1-ші струнадағы 3-ші латқа қоямыз да 3 2 1 деп ойнаймыз. Одан кейін алып тастаймыз 3 2 1 деп ойнаймыз. Сондай. Бірінші ашық бірінші струна 5 3 1 жабамыз 3 2 1 аламыз 3 2 1 Одан кейін мына 5-ші струнада саусақты 2-ші струнаға алып келеміз. 3-ші латқа қоямыз. Мына 2-ші саусақты 6-ші струнадағы 3-ші латқа қоямыз. Ал 1-ші саусақты 3-ші струнадағы 2-ші латқа қоямыз да 6 4 3 2 деген струналарды бірге ойнаймыз. 2 рет. Тагин бар, мына жерден бастап қосайық. Там, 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 жаңа ауыстырамыз. Сосын там, там.
Осыдан кейін бар ес таймыз. Мынадай H7 деген аккорд. Бар енді мына жерге қоямыз. Екінші латқа, мына жерде екінші струндағы 4-ші латты аха, сосын мына жерде 4-ші струндағы 4-ші латқа қоямыз да, былай ойнаймыз. 5 4 3 2-ні бірге ойнаймыз. 5 4 сосын 3 2-ні бірге. Бам бам бам. Егер де бар ес таймайтын болсаңдар, білмейсіңдер, ұстап мына сабақты көруге кеңес беремін. Осы жерде барлығы айтылған, немесе келе жатқан курста толықтай бар ұстап үйренетін боласыздар. 5 4 сосын 3 2-ні бірге ойнағаннан кейін барып C аккордын ұстаймыз. C аккордында біздер 5 3 2 1 деген струналарды екі рет бірге ойнаймыз. Екі рет ойнадық, одан кейін екі саусақты C-дан кейін міне C-ны екі рет ойнадық. Сосын екі саусақты 3-ші 4-ші струналарды екінші латқа қоямыз да төменге шертеміз. Осылай. Одан кейін Em аккордын ұстаймыз. Төменге шертеміз. Барлығын қосып енді бірге ойнайық. Достар, осылайша Shape of My Heart-ның гитарада ойнап үйрендік. Егер де шерту немесе бар ес тау сияқты техникалар қиын болып жатса, мен өзімнің онлайн курсында барлығын үйрететін боламын. Үйреніп жатқан адамдардың бәріне сәттілік. Келесі разборда көріскенше.